Сырлы әсерге толы түн, көздің жауын алар көйлектер, классикалық әуен және ырғақты би. Аталған суреттеулердің барлығы Вена балында көрініс табады. Өнер мен сұлулық үйлесім тапқан опералық шараның Австрияда алғаш ұйымдастырылғанына биыл 80 жыл. Сыршыл сезімге толы еуропалық мәдени кеш жайлы тілшіміз тарқатып айтады. Вена мемлекеттік опера сарайында өтетін Еуропаның ең әсерлі кешіне 5000-дай адам қатысады. Балға келуші ханымдар мен мырзалар міндетті түрде сәнді көйлекпен фрак кию тиіс. Жылына бір рет әдемі көйлек киіп, балансыз көңіл көтерген маған қатты ұнайды. Мен алғаш рет балға 17 жасымда келген едім, содан бері бұл шараға қатысу сәті енді туып отыр. Өте қуаныштымын. Мен үшін маңызы ерекше балға алғаш рет қатысып отырмын. Әсерімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Салтанатты кешті Австрия президенті Хайнц Фишер ашып берді. Одан соң 17 мен 24 жас аралығындағы 180 қатысушы полонез биін орындады. Әрі қарай Вена мемлекеттік опера залын вальстың ырғақты әуені тербетті. Мерейтойлық кештің ашылу салтанаты француз дирижері Жорж Претер мен румын әншісі Анжела Георгийдің сүйемелдеуімен өтті. Балға арнайы шақырылған танымал тұлғалар арасында италиялық сәнқой тележүргізуші әрі актриса Елизабетта Каналис та бар. Вена балын тек Австрияда ғана емес, сондай-ақ Нью-Йорк, Токио, Бангкок, Рим, Москва, Прагада өткізу үрдіске айналған. Қамбар Бекенов, Айсұлу Құсайынова, Илмаз Воручу, Австрия, Вена.